ақтөбе облысында жол көлік оқиғасы салдарынан ваз автокөлігі екіге бөлініп қалды оқиға самара шымкент тас жолының ші шақырымында болды ваз автокөлігінің жүргізушісі қарсы жолаққа шығып кетіп apel вектора көлігімен соқтығысқан салдарынан ваз қағайрылды опел opel vеctrаның жүргізушісі мен жолаушысы түрлі жарақаттармен ақтөбе қалалық шедел жәрдем ауруханасына жеткізілді самара шымкент тас жолында да үш бірдей жүк көлігі апатқа ұшырады сондай ақ тағы бір жеңіл көлік зақымданды жеңіл автокөліктер тиеген жүк көлігінің жүргізушісі алда келе жатқан тағы бір автовазға соғылған соның салдарынан ол қарсы бағытта келе жатқан мерседес жүк көлігін түйген мерседестің жүргізушісі түрлі дене жарақатымен хромтау аудандық ауруханасына жеткізілді оқиға салдарынан жолдағы қозғалыс уақытша тоқтап қалды қазір жол көлік оқиғасына қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр